Алматыдағы инженерлік және көлік инфрақұрылымын жөндеу жұмыстары қала күні қарсаңында толықтай аяқталады. Бүгін Алматы әкімі Бауыржан Байбек, Қабанбай Батыр мен Панфилов Жібек жолы мен Гоголь көшелерін және Астана алаңының абаттандырылу барысын тексерді. Қазір мұнда суару кабель желілері тартылған, құрғақ су бұрқақ қондырғысы да қойылған. Ғимараттардың сыртқы келбеті мен кіреберістері жаңартылды. Ал күзде қайың, терек және басқа да ағаштар отырғызылады. Қалада бас аяғы 330 мыңнан астам шаршы метр аумақ көгалдандырылмақ. Одан өзге биыл 26 шақырым жүргіншілер жолы ретке келеді. Сондай ақ қала әкімі жылу желілерінің қайта жөндеу барысында тексерді. Мердігер мекемелерге құрылыс аяқталған соң абаттандыру керектігі қадап айтылды. Айта кетейік, жаңа жылу маусымына дейін 32 шақырым жүйе жөнделеді. Оған қоса 300 шақырымға жуық жаңа су желілері қосылып, 35 мың үй тіршілік нәрінің орталық жүйесіне қосылады. Сондай ақ Абай даңғылы бойындағы Есентай өзені арқылы өтетін екі бағыттағы көлік қозғалысы бар көпір 25 қыркүйек күні пайдалануға беріледі. Әзір өткелдің солтүстік бөлігінде жұмыс аяқталған.